Кайрлы күн, Массагет кезет оқырмандары. Біз бүгінен бастап, ағылшын тілі видео дәрістерін бастаймыз. Жалпы, шет тілін меңгерудің не қажеті бар? Алдымен, мысалға, белгілі бір тілді үйрену үшін, оны толық меңгеру үшін сіздің бар ғұмырыңызда жетпеуі мүмкін. Ал оны белгілі бір деңгейде, кәсіби деңгейде меңгеріп алу, оған да біршама уақыт кетеді. Ал біз сіздерге шет тілінде қарапайым заттарды ұғынуға көмектесетін видео дәрістерді дайындайтын боламыз. Ал ендеше біз ағылшын тілінің элементарлы деңгейінен бастаймыз. Жалпы тұрғыдан тілдік құрылымдарға келетін болсақ, кез келген тіл 6 деңгейден тұрады. Мысалы, айта кетсек. Altı dengi. A1, A2, B1, B2, C1, C2. Yani beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, upper intermediate, және advanced. Yani кәсіби ағылшын тілінің білгірі. Біз A1-ды өтпейміз. Себебі ол жерде кәдімгі ағылшын тілінің әліпбиінен басталады және оның жаңағы дыбыстарын қалай оқылуы. Оның кез келген ал тілді білгісі келген, меңгергісі келген адам осы біздің бағыт бойынша үйреніп кете алады. Содан біз A1-нан бастаймыз. A1 бізде A2 elementary. Жалпы elementary деңгейінде біз қарапайым ағылшын тілінің грамматикаларынан бастаймыз. Солардың ең бастысы, ең белсенді етістіктердің бірі to be етістігі. Біздің бүгінгі өтетін сабағымыз to be етістігі болмақ. To be етістігі. Оның грамматикалық құрылымдық негіздері ол ең алдымен белгілі бір аспектілер бойынша ағылшын тілінде қолданылады. Мысалы, айта кетсек, біз өзіміздің жасымызды айтқан кезде, немесе біздің ұлтымызды айтқан кезде, немесе баста баяндаушылық қызмет атқарған кезде, жалпы белгілі бір адамның белгілі бір аймақтан келгенін білдіретін мысалдар болады. Мысалы, he is 13. Years old. Осы жерде is нұсқасы, to be етістігінің осы жақтағы формасы. Ол үшінші жақта жіктеліп тұр. Жалпы бұл жай ғана мысал. Біз бұған дейін жалпы жіктеуді өтіп қарап өтейік. Ал to be етістігінің жіктеуін өтуіміз үшін бізге алдымен жіктеу есімдіктерін қарап алу керек. Яғни I, you, he, she, it, we, you, they. Осы секілді жіктеу есімдіктеріне біз to be етістігінің түрлі құрылымдарын жасап өтейік. Мысалы, I бұл жерде оның белгілі бір ғана нұсқасы бар. Ол осы жақта am болып қолданылады. I am. Ал you-ға келген кезде ол көпше түрге ауысып are. Ал мынау үш құрылымда бірдей is нұсқасы қолданылады. Бұның бәрі осы шақта қолданылатын нұсқалары. Ал көпше түрге өткен кезде біз, сендер, олар деген кезде біз барлығына толық are-ды қолданатын боламыз. Яғни көпше түр. Біз бұл жерде you мен көпше түрде you-дің айырмашылығын көріп отырған жоқпыз. Дегенмен сөйлемдегі мағыналық құрылымға қарай оны ажырата беретін боласыздар. Жалпы осы құрылыммен жатталу керек. Ағылшын тілін үйренгіңіз келсе, тек қана грамматиканы жаттау арқылы, есте сақтау арқылы үйренетін боласыздар. Тура осы құрылыммен біз жалғастырамыз. Ендеше, to be етістігі үш түрлі формада қолданылады. Ол яғни сөйлемде, синтаксистік сөйлемдерге келтірген кезде біз
Affirmative form деген бар. Яғни болымды етістік. Оған кез келген қарапайым сөйлемді келтіруге болады. Мысалға. The sun is large десек. Осы жердегі is үшінші жақтағы түбесістігінің нұсқасы. Яғни күн өте үлкен, күн үлкен деген мағынада аударылып тұр. Бұл болымды сөйлем ретінде қолданылып тұр. Яғни плюс. Енді екіншісі negative form. Яғни болымсыз нұсқасы. Negative формда біз но шылауын жалғайтын боламыз. Оған ең маңыздысы оны қалай жалғай білуде. Яғни to be естігіне ол қосыла жалғауы мүмкін. Әлде бөлек жалғануы мүмкін. Мысалға, оны белгілі бір аспектілерде бірінші жақта көретін болсақ. I am not student. Мен білімгер емеспін. Немесе ағылшын тілді азаматтар үшін мен оқушы емеспін деген мағынада қолданылады. Жалпы аудармасы дәл қазір маңызды емес, бізге маңыздысы мына құрылым, яғни I am not. Бұл жерде біз міндетті түрде am not бөлек жазылуына мән беруіміз керек, себебі өзге формаларында, өзге нұсқаларында біз оны қоса жазу мүмкіндіктері де болады. Бұл жерде бірінші нұсқада ол тек қана осылай бөлек жазылады. Мысалға, екінші формада мысал келтіретін болсақ. You are not my guest. Яғни, сен менің қонағым емессің дейді. Бұл жердегі форманы мен бөлек жаздым. Яғни, I, you are not. Яғни, түбиетсігінің екінші жақтағы нұсқасына not жолауын жалғаған кезде осындай құрылым болымсыз сөйлем пайда болды. Біз бұны ендіше былай қысқа қосылып жазылуын қолдануымызға да болады. Яғни мынау деген сөз бізде are not құрылымының қосындысы. Біз мына нұсқасын қолдансақ та қателеспейміз, және мына нұсқасында қолдансақ та қателеспейміз. Бұл жалпы тұрғыда қамтылған. Енді үшінші жақтағысын көрейік. She's not a good player. Ол өте жақсы ойыншы емес деп жатыр. Бұл болымсыз формада біз тағы да бөлек жаздық. Is not, яғни to be етістігінің үшінші жақтағы нұсқасына нұсқалаған жалғаған кезде бізде мынандай құрылым шығады. Яғни is isn't нұсқасына ауысады. Яғни тура сондай қосынды, тура сондай құрылым. Бұны да екі түрлі нұсқада қолдануға болады. Сіз мына нұсқанда қолдансаңыз болады, және мына нұсқанда қолдансаңыз болады. Бұл екеуі де дұрыс болып саналады. Ендеше біз ол үшеуін қарастырдық. Көпше түрде де тура осы құрылымды қарай бересіз. Яғни we are not, you are not, they are not. Мысалға, енді біз сөйлемдік құрылымдардың екі түрін қарастырдық. Енді тағы бір түрі ол question form. Яғни сұраулы сөйлемде түбесігі қалай қолданылады. Бізде жалпы тіл білімінде инверсия деген құрылым бар. Мысалға, жай ғана
болымды сөйлемді жазатын болсақ, he is your father. Жай ғана болымды сөйлем. Ал осыны қарапайым жауап тұрғыдан сұраулы сөйлемге айналдыратын болсақ, бізде мына екі құрылым, бізде басты назарда тұрған түбиесінің үшінші нұсқасы мен үшінші жақта тұрған жіктеу есімдігі. Осы екеуінің орны ауысқан кезде бізде сұраулы сөйлем пайда болады. Яғни is he your father? Мінекей, біз сұраулы сөйлем қалыптастырды. Жалпы бұл жердегі айырмашылық алдына шыққан формада, яғни қазіргі американалық ағылшын тілінің нұсқасында бұны ауыстырмай ғана, жай ғана интонация арқылы сөйлемге сұраулы нұсқаны бере алатын түрлер де бар. Дегенмен ол ауызша нұсқада, ал біз классикалық ағылшын тілін, яғни британдық нұсқасын үйреніп жатқаннан кейін бізге инверсия жасау міндетті болып табылады. Жалпы оның сөйлем нұсқаларындағы құрылымы осы. Ендеше to be естігінің басқа да қызметтерін қарап көрелік. Мысалы, қазақ тілінің сөйлем құрылымдарына қарағанда ағылшын тілінің сөйлем құрылымдары бөлекше болады. Яғни сөйлемдегі сөйлем мүшелерінің орналасу тәртібі. Subject. Predicate nouns. Predicate from. Сосын object. Яғни бізде ағылшын тілінің нұсқасын айтатын болсақ, subject бастауыш, сосын баяндауыш, сосын толықтауыш келеді. Ал бізде керісінше бастауыш тұрған, басында бастауыш тұрғанмен баяндауыш сөйлемнің соңында келеді қазақ тілінің сөйлем құрылымында. Осыған орай біз яғни to be естігін біз баяндауыш ретінде қолданғанда ол екі түрлі нұсқада болады. Яғни біріншісі ол ағылшын тілінде белгілі бір қимыл әрекетті білдіретін естік ретінде, екіншісінде жай ғана сол сөйлемнің құрылымында баяндауыш рөлін атқарып тұрған естік ретінде келеді. Мысалы, the book is on the table десек, мысалы, кітап үстелдің үстінде тұр. Яғни бізде сол қазақ тіліндегі тұр деген естік бізде to be естігінің үшінші жақтағы нұсқасы келтіріп тұр. Бұл жерде to be естігі нақты белгілі бір іс-әрекетті білдіріп тұр. Ендіше, енді оның қимыл әрекетті білдірмейтін нұсқасын келтірсек, мысалға кешіріңіздер. The earth is green. Яғни жер жасыл деп жатыр. Бұны тікелей аударған кезде бізде to be естігінің үшінші нұсқасы мүлде аударылмай қалып қояды. Яғни бізде жер және жасыл деген сөздерді ғана тікелей аударып тұрмыз. Осылай сөйлем құрылымын келтіреміз. Сондағы to be естігінің үшінші нұсқасы ағылшын тілінде баяндауыш қызметін атқарғанмен қазақ тіліне ол аударылмай қалады. Одан бөлек біз алдағы уақытта to be естігінің өзге де нұсқаларын қарайтын боламыз. Мысалға айта кететін болсақ, біз to be естігінің өткен шақтағы және келер шақтағы нұсқаларын қараймыз. Содан кейін оның негізгі фактор ретінде, негізгі дерек ретінде қолдану құрылымдарын қарайтын боламыз.
Әзірге осы құрметті оқырмандар, келесі кездескенше сау болыңыздар.